Аллахқа мадақтар және пайғамбарға саллаллаһу алейхи ва саллям салаваттар болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қадірменді көрермен қауым. Сіздер өнегелі өмір атты бағдарламасын көріп отырсыздар. Біз бұл хабарымызда Мухаммедтің саллаллаһу алейхи ва саллям Меккедегі оқиғалар жайында сөз ететін боламыз. Құрайш мүшриктерінің мұсылмандарды жәбірлеуі. Пайғамбарлықтың 4 жылынан исламға шақыру ашық жүргізілген уақыттан бастап Құрайштардың Аллаққа және оның елшісімен кітабына қарсыласулары күн өткен сайын үдемесе әлсіреген жоқ. Сан амалдармен түрлі құйдырқылықтар ұйымдастырылатын. Көп құдайшылдардың осындай тәсілдері бірнеше айға дейін жалғасты. Бірақ олар мұндай тәсілдердің жаңа діннің дағуатын тоқтатуға ешқандай пайда бермей жатқандығын көрген соң, мұсылмандарды қинап, азаптауға, оларды діндерінен қайтаруға әрекет жасауға кірісті. Әрдай мұсылмандарды тімсіклеп, аңдып, бағып жүретін Абу Джахил абыройлы өзін қорғай алатын күші бар кісінің исламды қабылдағанын естісе, оны кінәлап, балағаттайтын және оның дүние мүлкі мен атақ абыройына үлкен зиян жасайтындығын айтып қорқытатын. Ал егер исламды қабылдаған кісі әлсіз болса, Аллаһтың жауы оны соққыға жығып, қыр соңынан қалмайтын. Осман ибн Аффанды көкесі құрма ағашының жапырақтарынан тоқылған алашаға орап тастап, астынан от жағып, түтін түтететін. Осман тырп етіп қозғала алмастан, оттың қалың түтініне тұншығатын. Меккенің ауқатты отбасыларының бірінен шыққан шалқып дәурен сүріп жүрген Мұсхаб ибн Ғумайрды исламды қабылдаған үшін анасы ас ауқатсыз қалдырып, үйінен қуып жіберген. Үй күйсіз Мұсхабтың терісі жарылып, жыланның қабыршығындай қабыршықтанып кеткен. Аллах үшін жәбір көріп, азапталған Сухайб ибн Синан ар-Руми есінен танып, сандырақтап жататын. Мұсылмандардың алғашқы азаншысы ретінде танылған Біләл ибн Раббах, Умайя ибн Халаф әл-Джахми деген мүшріктің басыбайлы құлы болатын. Ақиқатты танып, Аллахтың жалғыздығын мойындаған құлға иесі Умайя көп жәбір көрсетті. Біләлдің мойнына арқан байлап, балалардың тірі ойыншығына айналдыратын. Балалар оны Меккенің тауларын айналып сүйрейлейтін. Тіпті оның мойнына қиған арқанның ізі түсіп қалатын. Умайя оны мақтап байлап тастап, таяқпен сабайтын, нәр таттырмастан аш ұстайтын және шыжған күннің астында қалдырып қоятын. Бұдан да сұмдығы, иесі оны тал түсті күн әбден қызған кезде күйіп тұрған құмның үстіне жатқызып, кеудесіне зіл батпан ауыр тас бастырып қойып, сен Лат пен Ғуззаға табынбасаң, Мұхаммедтен бас тартып, дініңнен қайтпасаң, осылай жатып өлесің деп шарт қоятын. Бірақ Біләл осындай жан шыдамас халде жатса да, болаттай берік қалпында Аллах жалғыз, Аллах жалғыз деп қайталаумен болды. Біләл дінінен бас тартпаған сайын, Умайя оны азаптауын үдете түсті. Бір күні оны азаптап жатқанда сол жерден өтіп бара жатқан Абу Бакр мұны көріп, Біләлді иесіне құнын төліп, сатып алып, оны Аллах үшін азат етіп, мұсылман құлға босандық сыйлайды. Аллахтың жалғыз құдай екендігін мойындап, оның елшісіне сенгендер үшін жеке басты адамдарға ғана емес, кейбір отбасылардың барлық мүшелері жазаға тартылды. Аммар ибн Ясир мен оның ата-анасы Бану Мағзум әулетінің құлдары еді. Абу Джахилдің басқаруындағы мүшріктер оларды да шыжыған күннің астында ұстап азаптайтын. Сондай сәттердің бірінде азапталып жатқан отбасының қасынан өткен Аллах елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям қолынан келер еш дәрмен болмастан жан ауыра қанат сөздермен демеу білдіріп, сабыр етіңдер Ясирдің отбасы, ақиқатында сендерге уәде етілген орын жәннат деді. Амардың әкесі Ясир азапты көтер алмай жан тәсілім етті. Ал анасы Сумайяны Абу Джахил найзамен ішінен шаншып өлтірді. Бұл әйел исламдағы шахид өлімімен үзілген алғашқы адам болатын. Әкешесінің қазасына қарамастан мүшріктер Аммарды азаптауларын тоғармай үдете түсті. Біресе оны шыжған күннің астына тастап, кеудесіне үлкен қызыл тас бастырса, біресе оны суға тұншықтырып, қинап, Мұхаммедке тіл тигізбесең, немесе Лат пен Ғуззаға жайлы жақсы сөз айтпасаң,
жайыңа қалдырмаймыз деді. Өлімші халге жеткен Аммар шарасыздан мүшриктердің естігісі келген сөзді айтуға мәжбүр болды. Артынша жылап еңіреп, пайғамбарымызға саллаллаһу алейхи ва саллям кешірім сұрап келді. Осыған байланысты Аллах Тағала Құраннан кімдегім иман келтіргеннен кейін Аллаһқа кәпірлік етсе, бірақ мәжбүрленген ал жүрегі иманға орнықты болған адам басқа деген аят түсірді. Жалғыз Раббым Аллах деп иман келтіргендер үшін мүшриктердің тарапынан азапталғандардың бірі Абдуддар әулетінің құлы Абу Фақиха күниясымен танылған Афлах есімді мұсылман еді. Мүшриктер оны күннің қызуы күшейген уақытта алып шығып, ыстық құмның үстіне етпетмен жатқызып, арқасына үлкен тас бастырып қоятын. Абу Фақиха тырп етіп қозғала алмастан осылай жатқан қалпы есінен танып қалатын. Бір күні оны азаптап жатқандардың қастарынан өткен Абу Бәкір оны құнын төлеп, сатып алып, мұсылман қылды, Аллах үшін босатып, басына азаттық берді. Жәбірленушілердің тағы бір Умму Анмар бин Сибах әл-Хузағия деген әйелдің құлы Хаббаб ибн Арат еді. Исламды қабылдағаны үшін оны мүшіріктер Мұхаммедтің саллаллаху алейхи ва саллям дінінен бас тартуын талап етіп, азаптың алуан түрлерімен қинайтын. Көп құдайшылдар оны шашынан ұстап жұлқылап, мойнын үзіп жіберерліктей бұрайтын, жанып тұрған шоққа тастап, соның үстінде әрлі-бері сүйреліп оттан алғандарында Хаббабтың арқасының май ағып тұратын. Ан-Нахдия, оның қызы Зунайра және Умму Хубайс деген күндерді исламды қабылдаған болатын. Мүшріктер оларға азаптың не бір түрлерін көрсетті. Бану Әди руына жататын Муәммәл әулетінің де бір күні Аллаһтың дініне кірген болатын. Исламды әлі қабылдамаған Омар ибн Әл-Хаттаб оны сабап-сабап, нәтиже шығара алмаған соң шаршап, жайына қалдырған. Абу Бәкір ас-Сиддиқ осы күндердің барлығын және жоғарыда айтылғандармен қатар Амир ибн Фахира деген құлды да құндарын төлеп, сатып алып, бастарына азаттық берген. Мүшриктер кейбір сахабаларды түйенің, сиырдың терісіне орап, ыстық құмның үстіне тастайтын. Кейбіреулеріне темір сауыт кигізіп, шыжып қызған тастың үстіне жатқызып қоятын. Аллаһтың жолында мүшриктерден азап көргендердің саны өте көп. Олардың көрген азабын естіген кісінің жаны ауырады. Көп құдайшылдар исламды қабылдаған әрбір мұсылманға шүйлігіп, зәбір көрсететін. Бірақ мұсылмандар көрген азап, жәбір жапаларына мойымастан, бойларына қайрат бітіп, жүректеріне иман шуағы берік ұялай берді. Араб жазирасында исламның тұңғыш қадамын осындай берік иманды азаматтар басты. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям жағдайына келсек, ол кісі ұстамды, құрметті, дара тұлғалы жан болатын. Оған жаулары да, достары да құрметпен қарайтын. Адамдардың ең төмендерімен есер соқтар болмаса, көп кісілердің Мұхаммед пайғамбардың саллаллаху алейхи ва саллям жеке басына азғындық әрекеттер жасауға жүректері дауламайтын. Оның үстіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көкесі Абу Талибтің қорғауында болды. Ал Абу Талиб Құрайштардың арасындағы бір әулетті басқарып отырған беделді тұлғалардың Меккенің айтулы азаматтарының бірі. Сондықтан Құрайш мүшріктері Абу Талибтен аттап өтіп, оның қорғауындағы кісіге өзге мұсылмандарға жасағандарындай ашық әрекетке барып, жазалау шараларын қолдануға батылдар жетпеді. Осы жағдай мүшріктердің діңкелерін құртып, салдарын суға кетірді. Өздерінің бастын санасы пайғамбарға саллаллаһу алейхи ва саллям қатысты қандай да бір нақты шара қолдануларына кедергі жасап, аяқтарына оралғы болып отырған осы жағдай еді. Сол үшін де олар осы қиындықтан соңы жақсылыққа апармайтын қауіпті іске ұрынбастан шығудың жолын іздеп, тиімді тәсілін, дұрыс шешімін қарастыра отырып, бұл мәселедегі ең басты тұлға Абу Талибпен келіссөзге бұруға тоқтады. Олар осы келіссөздің барысында үлкен саясат пен бірқатар амал айла қолданып, астарлы түрде қорқыту, доқ көрсету тәсілдерін пайдаланып, Абу Талибті айтқанымызға көндіреміз деп ойлады. Қымбатты көрермен қауым, келесі хабарымызда Құрайш мүшріктерінің Абу Талибке келуі туралы көресіздер.
Әзірге біздің уақытымыз өз мәресіне келіп жетті. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.